Көшін жүре düzegen асарлатқан қазағыма, ескерткіш, қол ескерткіш, жыр ескерткіш, бар ескерткіш, төбе ескерткіш, шың ескерткіш, тұратын серігі боп ғасырлардың, дегейсің ел зердесін, шын ескерткіш дегендей, ел зердесінде жүрсін деп, осыдан 7 жыл бұрын жазылған, оқыған інім арнап. Бұл ініме зор денсаулық, қажыр қаретпен бірге ұзақ өмір, сәттіліктер тілеймін, бар жақсылық тілеймін. Іні қарындастарым бәріне де, бәріңе. Әсіресе жастарға салауатты өмір мен білім мен бірлік, салауатты өмір салтын берік ұстанған. Бұл інім шын оқыған, көп тіл біледі, жете меңгерген, көпшіл, аса бауырмал, аса құрмет тұтам өзін. Талайларды қанаттандырып самғатқан білімпаз, ғылымпаз Кәрімбек інім мен Зейнегүл келіннің 50 жылдық мерейтойына шашқан бұл жыр шашуымды бүгін ескерткіш ретінде әлеуметтік желіге салғалы отырмын. Мерейтойға жыр шашу. Кәрімбек інім, Зейнегүл келінім мен құттықтаймын 50-ге келген жылмен. 50 жылдық жер басқан тойларыңды еске алайық кездерде 100-ге келген. Кәрімбек айналайын інім менің, жасыңда көзге түсіп білінгенсің, бұл күнде бәйгеден озып келген, тұлпардайсың өмірде сүрінбегін. Жүйріксің ортамыздан озып шыққан, сен шапсаң тұлпар сазда тақым қысқан, 30-да олжа салсаң орда бұзған, 40-та өрге салдың күш толысқан. Мінекей ердің жасы 50-десің, халқыңа білім нәрін берудесің, танып сені қатарын толықтырған ғұлама ғалымдарға өмір берсін. Шың биік, шіленгөр академик шыққан төрің, ақталды қанша жылғы төккен терің. Бегалатан 5 жасыңда айтқан екен, озат деп әкемізге осы бозың. Ес тостап асыл сөзін ұлабайдың, оқылық деп жолын қудың ыбырайдың. Міне бүгін сен таққан медалдарда қатар тұр Фараби мен Алтын Сарин. Құрметті қазағыма азаматсың, нұр шашып болашаққа бара жатсың, дегенде дүние теңіз ғылым кеме, сырына үңіле бір шартараптың. Ризам табысыңа жеңісіңе, даярмын қайғыңды да бөлісуге, алыстасаң шұрқырап сағынатын, бауырыңмын жарайтын көрісуге. Жарқыратқан сәулелі ай күніңді, асырған айбыныңды, байлығыңды, қасыңдағы Зейнегүл келін бала секілді ақ жайықтың сәйгүлігі. Қасында құнан тайы жарасады, жібекке сұлулығы таласады, бақыттының бірісің бұл жалғанда, талайлар өзіңменен санасады. Арналды бүгін саған бір өлеңім, өзіңе бар жақсылық тілегенім, Мұқағали емеспін шақаныпта, белгісіз бір ақынмын өлеңім. Кезіңде ой түзеген, бой түзеген, бас құрабың Зейнегүл келініммен, үй тұрмысын жайнатты келін ұстап, сен нәр берсең еліңе ұстаздықпен. Қос құрдас қатар тұрдың, қатар жүрдің, мәпелеп ұл өсірдің, қыз өсірдің. Бүгінде ұлияда, қызғияда жасаған құтты болсын шүкірлігің. Жасылан мөлдір келін бір шаңырақ, жандарында қозылары жүр жамырап, олардың да өз шыққан биігі бар, болашақ айтар жатар тиянақтап. Әселжан нағыз серік тапты, барыс келіс бақытқа өріс тапты. Нұрдәулет кенжелерің ол да қозат, дәу жігіт болып ол да өсіп қапты. Халқымның салтыменен көшіненген, жұптарың жазылмасын өсіп өнген, тілеймін баянды өмір, мәңгі бақыт тойларың той қыласын дос сүйінген. Академиямыздың академигі Кәрімбек Арыстанбекұлы Құрманәліге, Таліпбек Арыстанбекұлы Құрманәлінің атынан, ақын сезгер ағасынан рахмет.